штанга, ауыр атлетика деген бөгіннің қалай деген сұрақ болып тұрады ғой бәрімізде. Ауылда даже штанга не екенін білмегенмін сенде. Ерекесі қалай ойлайсыз қазір? Ондай жарыс бірінші рет болды. Қайдан пайда болды ондай ой? Маған қызықты. 10 жыл болды, бұрын. Нұрдәулет деген бір досым болған ғой. Сборда боламыз, дайындықта боламыз. Қол босамайды дегендей. Өтіп жатқан өміріңізге көңіліңіз тола ма? Маған жетпейді. 2017 жылы Аллахтан қалауымен. Осы әңгіме ғой, керек болып тұр. Қандай кеңес берер едіңіздер? Олимпиада чемпионы болу. Келгендеріңізге рахмет. Қайырлы күн, құрметті достар, құрметті Игілік каналдың көрермендері. Өздеріңізбен бүгін ауданымыздың мақтаныштары, ауданымыздың тумалары, күні кеше өткен Колумбияның астанасы Боготада ауыр атлетикадан әлем чемпионатының күміс жүлдегері Әділетұлы Нұрғиса бауырымыз. Және Астанада байрақты бәсеке, дүбірлі дода, қазақ күресі, өзіміздің төл күресімізден әлем чемпионаты ұйымдастырылды. Сол чемпионатта қола жүлдегер атанған ауылымыздың тумасы Ералхан бауырымыз. Мынау қиын қыстау уақыт қой, қазір күннің де ауа райында өзі ыңғайсыз болып тұрған уақыты. Сондықтан сондай уақыттан, жаңа жарыстың арасынан уақыт бөліп, демалыстың арасынан уақыттарыңызды қиып шақыруымызды қабыл алғандарыңызға рахмет. Қорымыздың атынан, каналымыздың атынан үлкен алғыс айтамыз. Жарыс болғаннан кейін бәріміз білеміз ғой, жаңа мынау орын алғаннан кейін ғана спортшы таныла бастайды. Бірақ сол орынға дейін қанша жыл еңбек кетті, қанша жыл қалай дейді, жаттығулар, жарақаттар, қаржы, оның барлығы мынау жүлде алғаннан кейін бір күнде ұмытылып кететін сияқты болады. Не үшін, жаңағы жеңімпаз үшін, алайда артына бір қарайтын болса, ол үлкен еңбектің нәтижесі. Сондықтан осындай еңбекпен, қажырлықпен, табандылықпен бүгін жеткен жетістіктеріңіз ұлғая берсін. Маған қызықты, маған ғана қызық емес шығар, өзі біраз аудандағы азаматтарға да қызық деп ойлаймын. Бүгін бұл жерде бір еске кесуден, болмаса бір күрестен десе болар, бірақ штанга, ауыр атлетика деген бөгіннің қалай деген сұрақ болып тұрады ғой бәрімізде. Қайдан пайда болды ондай ой? Мен де кішкентай кезде ойлағам, өзім кішкентай кезде гимнастикаға, сальто тастайтын, сондай нәрселерге қатты қызыққам. Сондан кейін ойлағам, мен де сондай гимнастика спортына баратын шығармын кішкентай кезімде. Одан кейін өсе келе күреске қызыға бастадым. Күреске қатысам, болды Алматыға оқуға түсем, анау деп жүрген кезде менің бөлем бар, Асқат деген. Сол бөлеммен Алматыда спорт интернатта оқиды, Шаңырақта. Сол енді кеп көрсейші деді штанге. Анау көрсейші дедім. Жарайды, көрейік дедім. Барып көрдім. Тренерге сразу ұнап. Сол тренер енді жазда экзаменге кел, сол кезде көреміз деп. Сөйтіп экзамен тапсырып, енді сразу аламыз деді. Сосын мына жақта үйде мамам жалғыз ғой. Ағам армияға кетіп қалған. Сонымен енді анам екеуміз ғана үйде. Сонымен анам жібермейді ғой енді. 8-ші класста барасың, ендігі жылы барасың, анау деп мен. Енді ауылдың жұмысынан шаршап кеткен ғой, ана енді 7-ші класста болып отқан оқиға. 7-ші класста болады, жазда ғой. 7-ші классқа баратын кезде. Сен ауылда енді шаршайсың, қашқың келеді уже ауылда ғана. Жұмсай береді. Сонымен короче кету керек болды, енді жыладым, мен кетемін интернатқа барамын деп. Сонымен интернатқа кетіп қалдым, енді жіберді ақыры. Сөйтіп соқтан оқуға түсіп, енді штанге осылай кеп қалдық қой. Қалай киеміз білмейміз соны. Аяқ асты. Штанга деген сонда ауылда мүлдем штанга көтеру ондай түсінік болмаған, бірден барып тапсырып. Ауылда даже штанга не екенін білмегенмін сенде. 2000 сол как раз 2012 жылы Олимпиада болды ғой жазда. Ильялиндер. Солар чемпион болды. Зүлпия Чиншауло, Светлана Подаведа, Майя Манеза бәрі чемпион болды кәдімгідей. Өзі былай көре бастадық. Содан қызыға бастадық. Енді сөйтіп бардық. Енді бөлем шақырғаннан кейін. Сөйтіп мен қалай түсіп кеткенімізді білмеймін, сөйтіп оқуға түсіп кеттік дальше. Алматының атынан шығып, Алматыға кетіп қалдық қой кәдімгідей. Бұл 2012 жылы отқан оқиғалар ғой, 2012 жылы сентябрьде басталған, жазда басталған нәрселер. 10 жыл бұрын дейсіз ғой. 10 жыл болды. Қай жылдан астық. Естіп қалдым, 10 жыл төгілген тер, 10 жыл табанды еңбек. Бүгін соның нәтижесін көріп жатырмын деп бір қуанышпен хабарлап жатқанымды көріп қалғанбыз. Әлбетте, оңай емес. Bir жағынан бүйтіп қарайтын болсаң, енді Ералхан бауырымыз біледі ғой, бұл жерде Ордабасыда, жалпы Темірланда бұл күрес залына кіріп шықпаған бала кем дегенде барып, кем дегенде бір кіріп шықты. Енді штанга қызықты, бөгеннен
бір қарасақ әлем жаңағы Азия чемпионы шығып жатыр, бір қарасақ Ордабасыдан шығып кеше ойламады десеңші. бөгеннен ғой дағы да жаңағы Ордабасыда штанга деген нәрсе Ордабасының өзінде жоқ. Жоқ, штанга жоқ қыз Ордабасы. Бөгеннен қалай шықты деген жаңағы қызық сұрақ қой. Иә, бөлеңіздің несі болып тұр ғой себебі? Бөле штангист болып тұр ғой? Себепкер болып тұр ғой сол бөле. Ерекең Ералған бауырымыз кешегі қазақ күресіне қанша ел қатысты? 40 ел қатысты. 40 ел қатысты. 40 елдің ішінде қанша балуан қатысты бізде? Қазақ күресінен 30 балуан қатысты. Бір салмақтың өзінде. Бір салмақ жоқ. Бір салмақтан 2 нөмірден қойылды. Бірінші орын алған. Қалай жарыс қалай өтті? Жарыс өте мықты өтті. Ондай жарыс бірінші рет болды деп айтамын Қазақстанда. Өте мықты жарыс. Қазақ күресінің ондай шоқтығы биік жарыстардың біреуі осы болып тұр ғой. Бұған дейін бұндай деңгейде өтпеген дейсіз ба сонда? Иә, өте жақсы болды. Мықты деңгейде болды. Бұл жаңағы 20 жасқа дейінгілердің арасында болған жарыс қой? Иә, жастар арасында болды. Жастар арасында. Биыл мен жаңа несін қарап шықтым. Ересектер, жастар, сосын жасөспірімдердің бәрін бір уақытта бір неде өткізіпті. Иә, бірінші күні 2 күн ересектер болды. Үлкен салмақтар болды. Бірінші күн, екінші күн ересектердің кіші салмақтар болды. Үшінші күн жастар, сосын жасөспірімдерді бірге өткізді бәрін. Жақсы, керемет. Нұреке, сізге сұрақ. Олимпиаданың өзі, дайындығының өзі, оған жаңағы өтетін циклдың өзі, уақыттың өзі барлығы тығыз. Жалпы спортшының өзінің уақытын спортта жетістікке жету үшін бүкіл уақытын бәрін спортқа арнайтынын сіздер жақсы түсінесіздер. Сондықтан енді осы өтіп жатқан өміріңізге көңіліңіз тола ма? Мына өзіңіздің құрбыларыңыз, қатарларыңыз, небір жаңағы қалай дейді, бір қызықтарда, сауықтарда жүрген кезде сіз жаттығудасыз. Жиындарда сіз недесіз жаңағы жиын сбордасыз, тамақтың бәрін жей алмайсыздар. Көп қызықтан қаласың ол спортта жүрген кезде. Басқа спорт, күресте, бокста оларда 2 аптада сбор болып тұрады, жан-жақта кетіп барып тұрады. Бізде ерекше да, бізде ауыр атлетика спортында бізде бір сбор болған кезде 36 күннен болады. Бір айдан, 2 айдан жатасың өш. 36 күн, кемі? 36 күн. Ең аз 36 күн ғой. 2 апта емес. Сөйтіп сборда жүресің, класстастар хабарласады, қазір жас келді, класстастардың бәрі үйленіп жатыр, той болып жатыр, қазір қырғынның бәрінен қалып жатырмын қазір. Ешқайсысына әлі тойына қатыса алмадым. Осындай жаңа жыл енді чемпионат бітті. Енді қазір енді жайлап үлгергенше қатысып жатырмыз. Қазір енді тойлар болады. Туған күн, енді қазір бас қосу болады дегенде ғой, қазір жаңа жыл жақында класстастардың бәрі жиналады ауылға. Осындай кезде ғана бір бас қосып қаламыз, былай сборда боламыз, дайындықта боламыз, қол босамайды дегендей. Сосын жаңа сұрағыңыз, енді әр спортшының арманы Олимпиада чемпионы болу ғой, басы спортқа келген кезде. Оның барлығы еңбекпен келеді, қанша енді өзің Қазақстанның ішінде жай не ғой бұл? Сынақтар ғой Қазақстан ішіндегі. Қазақстан ішінде бір дайындық есебі ғой. Дайындық есепте ол, оның қат не жоқ та. Сонымен дайындалып көтерілесің, уже сборный командаға кіресің, уже Азиядан орын аласың, уже не істеп кетпеу керек та, қатты қанағаттанбау керек та. Олимпиадаға жеткенше қанағаттанбау керек та. Дальше ұмтылу керек та, уже алған сайын уже бұл маған жетпейді деген сияқты ше. Бұл аз. Не істемеу керек, әлі аз деген сияқты. Сондай өзіңе мотивация болу керек. Уже тренерім де айтады енді. Мен қатты қуанбаймын ғой енді, кеше Азиядан орнап келіп жатырмын, бәрі басқалар қуанады, енді қатты былай қуанады деп білмеймін мен. Қатты қуанамаймын ше, бір андай жетпейді да бірдеңе кішкене. Сонан кейін қазір кеше мердің өзін алған өзіне қандай бірдеңе жетпейді. Кәдімгідей бірінші орнасында жетпейді ше, білмеймін ғой. Олимпиада болмағаннан кейін Олимпиаданың өзі орны бөлек қой. Құдай қаласа. Ереке, сіз спортқа қалай келдіңіз? Жалпы күреске Нұрдәулет деген бір досым болған да. Сол досым кішкене кел, көр. Нұрдәулеттің өзі ол жігіт қазір күресші ма? Жоқ, қазір күресте емес. Қойып кетті енді. Сол 2014 жылы күреске бардық мына жерде залда. Иә, осы Темірлан орталығындағы залда. Талай балуандар бардық. Сыздық Ерлан ағайымыз қарады. Өсірді өзі, сол кісінің өзі.
сол кісінің еңбегі зор. Сол кісінің еңбегі зор. 2017 жылы Аллахтан қалауымен облыс чемпионы болдық. Чемпионатына бардық. Чемпионатын бұйырмапты, болдық. Шиелі деп болды. Қай жылы? 2017 жылы облысты болдым. Шиелі Қызылорда облысы, Шиелі ауданында Қазақстан чемпионы болды. Чемпионат. Жастар арасында, жоқ. Жасөспірімдер арасында бұйырмап, ұтылып қалдық. 2018 жылы тағы да облыс болды. Аллахтың қалауымен облысын ұтып алдық. Павлодарда чемпионат Қазақстан болдық. Оны ұтып алдық. Бұның бәрі нелер жасөспірімдер арасында отыр ғой. Иә, жасөспірімдер арасында. Ересектер арасындағы алғашқы қазір 20 жастар арасындағы алғашқы жүлде болып тұр ғой бұл, иә? 66 келіде Талдықорған қаласында болды. Қазақстан чемпионаты. Содан бас жүлде алдық. Мейірға жолдама алдық содан. Бәрекелді. Жалпы жастарға қазіргі, Нұреке, қазір өсіп келе жатқан жасөспірімдерге, жастарға, мектеп қабырғасында жүрген балаларға қандай кеңес берер едіңіздер? Енді жеткіншек кішкентай кезден өзің қалаған нәрсесіне бару керек. Жалпы спортқа келіңдер деп айтпаймын, бәріне. Бір қызығушылық болу керек қой. Өзің не жақсы көреді, соған барған дұрыс та. Сонымен сол жақсы көрген нәрсесіне барса ғана нәтиже болады да, өзің жақсы көрген нәрсесімен айналысса ғана. Жалпы бір қимыл қозғалыспен жалпы бір өзіне ұнайтын бір қызығушылығына қарай бейімделген дұрыс деп тұрсыз ғой. Ереке, сіз қалай ойлайсыз қазір? Жастардың спортқа келуі, күреске келуі бұрынғыдай ма, жоқ бәсеңдеп қалды ма? Ордабасы ауданында қазір өте балалар аз негізі, күреске келетін. Жоқ десе де болады негізі, көп келмейді бала. Бәрі. Себептер жаңағыдай болып отыр деп ойлайсыз ғой. Телефон бар жаңағы. Телефон, алаңдаушылық көп, басқа нәрселер. Сол шығар. Бірақ жақсы ғой негізі, күрес, спорт деген. Келсе еңбекті үйренеді, тазалықты үйренеді, жауапкершілікті үйренеді. Бұл жақтан шықпай жатқандар не ғой? Қазір енді біз енді көтеру керекпіз ғой. Спортсмен шыққаннан кейін оларға мотивация пайда болады да. Алай енді ешкім шықпаған екен, еш нәрсе болмаған жерде уже адам ұмтылса, уже желаниясы болмайды да. Енді қазір осылай шығып отқаннан кейін қазір енді басқалар да қызыға бастайды да. Біз енді спортсмендер шығып жүргеннен кейін біздің қолымызда да, артымыздағы нелерге көрсету. Біздің де мақсатымыз сол жаңа сіздерді шақырып осы әңгіме ғой, керек болып тұрған. Қызықтырып, біздің жаңағы ауданнан шыққан екен, біздің ауылдан шыққан екен деген нәрсе. Мынау бөген өзі қалай дейді ме, қазақта керемет сөз бар ғой, жаңа топырағы майлы екен, топырағы құнарлы екен деген сияқты бір теңеулер айтылады. Бөгеннің өзі топырағы сондай жер. Агро саласында емес, талай кешегі бала бөген деген өзен болды ол жерде. Қазір өкінішке орай мынау көл салынып кетті ол жерге. Сол бала бөгеннің жағасында Бейсенбай, Кенжебай пен Өтебай Тұрманжанов деген үлкен қазақтың алпауыт азаматтары өмір сүрген. Сол көлдің өзеннің жағасында ойнаған, соның топырағын аунаған бала бөгенім деген өлеңі бар. Сол кісілердің кіндік қаны тамған жерді бөгенше. Жалпы жер ел иесіз, жер киесіз болмайды дейді қазақ. Сондай бір топырағы құнарлы жерден шығып отқан Әділет бауырымызды сол кісілердің бір жұрнағы деп ойлаймын. Өйткені Әділет спортта шықса, ол кісілер қазақ әдебиетінің майталмандары да. Бүгінгі біздің қазақ әдебиетінің тарихын 10 ғасырға кейін жылжытып берген кісілер. Заслуженный дедім ғой, бұл заслуженный деген нәрсе ол маңдай тері еңбек сіңген деген сөз ғой. Сол еңбек сіңген еңбегінің нәтижесін көріп Нұрғиса бауырымыз ғой. Айында бертін Олимпиададан сен үшін көріп отырайық, Құдай қаласа. Олимпиадада орын алу керек, біздің қазақ орын береді деген үмітте отырамыз. Алла тағала тіл көзден сақтасын, барлығы жаңағы бабымен бағын қатар шапса, алынбайтын асу, жаңағы берілмейтін белес жоқ та. Мүмкіндігі Алла қаласа сол мүмкіндіктерді көруді нәсіп етсін. Әрине, спорт негізі барлық нәрсені үйретеді. Спорт деген. Мен де кішкентай кезде кәдімгідей бұзық болғым, қатты бұзық болып, сол енді энергиям деген қатты тасыған кәдімгідей. Сонымен спортқа келіп, кәдімгідей сабырлы болып, салмақты болып, тәртіпті үйреніп,
денсаулыққа қарап, уже жетістіктерге жеткен сайын уже ел намысын көтеру керек, туды желбірету керек. Енді әр спорттың өз қиындығы бар. Жалпы. Сол себепті спорт көп нәрсені үйретеді негізі. Спорт деген. Айта берсең көп негізі. Өмірдің мәнін түсінесің. Ата-анаңның қадірін түсінесің. Елдің қадірін, е? Елдің қадірін. Жердің қадірі деген сияқты. Ереке, сіз қалай ойлайсыз? Жаңа спортты өміріне серік еткен жас, өміріне қалай дейді жаңағы? Өмірін сол спортпен байланыстырған жастарға қысқа да нұсқа жаңа ақылыңыз, кеңесіңіз айтып жіберсеңіз. Ақыл демей ақ қойшы, кеңес дейікші. Спорт деген жақсы ғой. Спорт деген төзімділікті үйретеді. Төзімділік, сабырлық. Сабырлықты үйретеді. Ата-ананың қадірін, ата-ананы сыйлауды үйретеді. Үлкенге сыйлауды көрсетеді. Кіші билікті үйретеді. Шешім қабылдау, Шешім қабылдау. Жеке күресіп жатқан кезде топпен күреспейді ғой жаңа. Жеке күресесің, шешім қабылдау үйренесің. Спорт бәр нәрсені үйретеді ғой, негізі. Соның ішінде төзімділікті үйретеді. Дұрыс айтасыз, төзімділік, жаңағы бір жеріңіз сынып жатады, бір жеріңіз шығып жатады. Қолымды бір сәттілеп кетіп қалайын десең, біраз жол жүріп тастадым. Енді сабыр ету керек деген ой пайда болады. Әлі алда тұр бәрі деп. Ереке. Мынау бір не бар ғой жаңағы, қазақ кейде бір түсініктер бар ғой. Жалпы спортшы бұл ғылым білімнен, жалпы әдебиет мәдениеттен алыстау деп ойлайды да көп азаматтар. Бүгінгі таңдағы спортшылардың жаңағы сондай бір олқылықтардың орнын толтыратын уақыт келді да. Бүгінгі спортшы қалай болу керек? Бүгінгі спортшы тілді меңгеру керек. Бүгінгі спортшы не істеу керек? Әдебиетінен, мәдениетінен, өзінің тарихынан, бүткілінен жаңағы нәрін алған, сусындаған, сөйлей кетсе батырларын айтатын, сөйлей кетсе жырауларын айтатын, сөйлей кетсе ақындарын айтатын, сөйлей кетсе тарихын айтатын спортшылар болу керек. Біз осындай деңгейге, біздің спортшыларымыз осындай деңгейге шыққан кезде мен ойлаймын, қай әлемнің бұрышында тұрып сөйлесе де қазақтың кім екенін бір ауыз сөзбен танытып жібере алады депші. Сондықтан Алла Құдай сондай күндерге жеткізсін жігіттер. Сондай шыңдардан көруді нәсіп етсін. Келгендеріңізге рахмет. Уақыт бөліп, өздеріңіздің ойларыңызбен бөліскендеріңізге. Бүгінгі өздеріңіздей жастардың барына қуанамыз. Осындай қазақтың туын желбіретем, қазақтың еңсесін көтерем, абыройын асқақтатам деп жүрген жігіттердің бары бұл қазақтың әлі талай белестерге шығатынын белгісі да. Сондықтан Алла Құдай жеңісті күндерде жолықтырсын. Бәріміз сол күнде бірге болып қуануды нәсіп етсін. Рахмет.